Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгін мен сіздерге әжемнің ертегілері жобасы аясында ағайынды екі жігіт ертегісін оқып беремін. Бір байдың екі баласы болыпты. Олар жетім қалыпты. Сонда екі бала жан болмаған соң аң аулайық дейді. Елік аулап күнімізді көрейік дейді. Сонда екеуі бірлесіп жүріп келе жатқанда 4-5 күн жүргенде азықтары таусылып, екеуінің қарны ашады. Не істерін білмей, жапандағы бір бұлақтың қасына келіп, суды ішіп ұйықтап қалады. Үлкеннің түсіне бір ақсақалды адам кіреді. Сонда үлкеніне айтқан: сенің ініңнен саған опа келмейді, оған өте жақын жүрме. Біраз жерге барғанда бұдан айырыл. Бір жерге барғанда жол екі айырылады. Жолдың оң жақ айырылымына сен түс, сол жағына ініңді жібер. Оң қол жағына барғанда талықсып ұйықтайсың. Жолдың үстіне жатпай, оң жағына шығып ұйықта. Сол ұйықтағаныңнан ерте көзіңді ашып, ала сап, оң жағына қарасаң, бір оттың орнындай жерден бу шығып жатар. Сол жерді ашсаң, ат басындай алтын жатар. Соны ала сап, тезірек еліңе қайт дейді. Сонымен балақ сақалдың тіліне еріп, айтқанын істеп, еліне қайтып барып тұрмыстанып кетеді. Ал інісі сол жолмен жүріп отырып, бір қайқаймаға шығады. Жотаның үстіне шығып, жан-жағына қарап отырды. Қарап отырып, бір ортан судың бойынан 6 қанат ақ орда көреді. Ал енді қарным ашып кетті. Кім болса да соған барайын деп барып, ордаға кіреді. Үйде жан адам жоқ. Бір қазан ет қайнап жатыр. Еттен кісі астына сабыр деп аздап қана алып жейді. Сонан кейін бұрыштағы бір жаман бөстектің ішіне кіріп, бұғынып отырады. Сонда шаңырақтан ұшып екі кептер келеді. Ал екі кептер от басына түскенде біреу айдай, біреу күндей қыз болып түседі. Бала қарап, сығылап көріп отырады. Сонда кіші қыз қу екен. Жан-жағына қарап, ойпырмай, біздің үйден кісі киіктің иісі шығады ғой, дейді. Әпкесі: әй, қойшы, қайдағы кісі мұнда келеді? Құлазыған таудың басына иіс келуші еді, деп екеуі еттен алып жей береді. Сөйтіп жеп отырғанда тағы екі көкек, қолындағы таяғы бар екі шал болып түседі. Ой, балалар, кісі киіктің иісі бар осында, адамзаттың баласы бар осы жерде, қараңдар деп болмайды бір шал. Тегі қоймай естай болмағаннан кейін шалдың сөзінен қорқып, бала орнынан тұрып, арты менен сырғи береді. Сонда шал баланы аса таяқпен ұрып өлтіремін дейді. Баба, маған аз уақыт берсеңіз, арысымды айтам, сонан кейін рұқсат өлтірсеңіз, дейді бала. Ағайынды екеу еді, әке шешемді біреулер өлтіріп еді. Өзім бір жетіммін, аштан өлетұғым болған соң, тау-тасты қаңғырып жүріп, ағайынды екеуміз шығып едік. Ал енді жанымды қисаңыз, енді келмеймін, дейді де бала жылайды. Ал ондай болса бар, деп шал баланың жауырынан сипап қоя береді. Сондағы көргені үйі Дию-перінің үйі екен. Одан жүріп отырып, бала құлазыған тау басына кетті. Қаңғып келе жатып, бір мылтық тау болады. Еліктің терісінен күрке тігіп алып, еліктің етін бұрқылдатып отырса, көздің ұшында жылтылдаған от шығады. Етті жейін деп табаққа түсіріп жатқанда келіп, қолын жеңін шығармай бір сұлу келіншек: әрине деп үйге кіреді. Ей, сен мұнда қайдан келдің? Мұнда адам баласы жоқ деп бала тік айтады. Жауап жоқ, әрине деп күледі. Әй, сен неге келдің деп және айтады бала. Әрине, от алайын деп келдім, дейді. От алайын деп келсең ет же, деп пышағының ұшымен ет береді. Қолын жеңнен шығармай ет алады. Өй, сен неге қолыңды шығармайсың? Көрсет қолыңды, дейді бала. Әрине, деп қолын шығармай, әлгі келіншек кішкене от ұстап кетеді. Ол кеткеннен кейін бала бұтақ жинап, бала құсатып буады, төсегіне адамша жатқызып, киімін жауып, отты өшіріп, өзі төсегінің жанына мылтығын алып тұрады. Бала ұйықтады-ау деген кезде келіншек әрине деп кіріп келіп,
бұтақты бұтырлатып қиратып жатқанда жігіт қатынды тура маңдайдан атып өлтіреді. Оны өлтіріп, далаға тастап қап қойып ашып қараса, 20 саусағы түгел жез тырнақ екен. 20 саусағын түгел кесіп болады. Лағнет, сен үйтқыш жесін деп тастап кетеді. Жүріп отырып бір жерге келсе, өңкей таудың елік киіктерін бір адам бағып жүр екен. Ассалаумағалейкум, ата, деп бала оған жақындаса, маңдайында жалғыз көзі бар адам екен. Өй балам, құлазған тау басында сен неғып жүрсің? Мұнда қайдан келдің, дейді жалғыз көз. Ата, панасыз жан едім, атанам жоқ еді. Баласқа бала болайын, малшы жоққа малшы болайын деп едім деп жылайды. Сөйтіп оны үйіне ертіп келеді. Мал тас қораға қамап қойды. Үйге жүр, тамақ ішеміз, дейді. Үйіне кіріп, асулы тұрған етті жейді. Жатар уақытта шал: ал балам, сен ұйықтағаныңда менен қорықпа. Менің көзім қараңғыда от боп жанып кетеді. Үйдің ішін жарық қап, дейді. Жарайды ата, қорықпаймын. Енді далаға шығып келейінші, деп далаға шықты. Ет пісіріп жүрген істік темірін оттың астына тығып қояды. Біраздан соң шал ұйықтайды. Сонда шалдың көзі от болып жайнайды. Бала ұйықтамай қарап жатады. Ұйықтады-ау деген кезде бала шалдың керек жарағын жинап, реттеп қойды да, баяғы шалдың көзіне істік темірді тығып алады. Шал тұрғанша бала қашып кетті, қорадағы елік киіктің арасына кіріп кетті. Жердің бетінде көзім жоқ болса да, тірі қоймаймын деп шал ақырды. Бала бір тікені алып, ұрып сойып, соның терісін киіп, мүйізін мүйіз, басын бас қып киіп алады да, киікпен бірге шығып кетеді. Бұлай шыққаннан кейін Құдай құтқарса құтылдым деп еліне қайтып, бауырмен табысып, жақсы тұрмыс танып кеткен екен. Ал балалар, ертегі ұнаған болса, Александр Сергеевич Пушкин атындағы балалар кітапханасына келіңіздер, көріңіздер.